Жарыс күні, яғни финалдық жекпе-жектерді сізбен біз тамашалаймыз. Экран алдына жайғасыңыздар. Сергей Янымбаев, Елман Әмірғазы сіздер үшін бұл трансляция барысында жұмыс істейді. Ал енді естеріңізге сала отырайық. 23 қазан мен 3 қараша аралығында өтуі деп жоспарланған байрақты бәсекеге 20-дан астам мемлекеттен 430-дан астам спортшы ат басын бұрып осы Астанаға арнайы келді. Астанамызда тұңғыш мәрте өтіп жатқанмен негізі елімізде 4 рет өткен. Бұған дейін 2007-де Алматы, 13-де Шымкентте, соңғы рет Павлодарда 2016 жылы. Енді араға 7 жыл уақыт салып Астанада осы Азия мемлекеттерінің үздіктері бас қосты. 2 санатта өтті: жас өспірімдер және жастар. Енді жас өспірімдер күніге шейін ғана 2 қараша күні өздерінің жекпе-жектерін өткізіп үлгерді және нәтижесімен де алдағы уақытта кеңінен тарқатып айтып таныстырып өтеміз. Ал біздің қыздарымыз жарады. Бүгін енді жастар ғой. Бүгін күндізгі бөлімде қыздардың бәсекесін Қазспорт телеарнасынан тамашаладыңыздар. Және 5 қызымыз финалға шығып, 5-еуі де алтын алды, яғни чемпион болды. Азия чемпионы атанды. Яғни арасында енді 2 дүркін Азия чемпион болған қыздарымыз да бар екенін айта отырайық. Енді сол қыздарымыздың салған жеңісті жолын біздің жігіттер, жас өрендеріміз жалғасын деген ниеттеміз. Енді жастар арасында қазір жігіттер арасындағы біз Азия чемпионын анықтаймыз. Бірінші жекпе-жек, алғашқы бәсеке. Бүгін болатын енді реттік саны бойынша 13-ші жекпе-жек. Боранбек Бексұлтан, Сэя Накаяма арасында өтеді. Боранбек Бексұлтан, Қазақстан, Қызыл бұрышта және жапониялық Сэя Накаяма назарымызда болған бұл көк бұрыштағы боксшы. Боксшылардың жүріп өткен жолымен таныстырайын. Бірден бастапқы минуттарда ең алғашқы кездесуін Боранбек Бексұлтан Моңғолия елінің өкілі Эль-Мухердене есімді боксшыға қарсы өткізіп жеңді 4-1 есебімен. Артынша ширек финалда Ирак жігіті Фатхил Аббастан басым түсті. Ал жартылай финалда өзбекстандық Сабутханов Мухаммад Гиосты жеңіп финалға өткен Боранбек Бексұлтан. Ал енді оның қарсыласы Сэя Накаямаға келсек, бірінші айналымда филиппиндық боксшы Джей Брайанды жеңді. Артынша үнді жігіті Синг Ришиді жеңді. Жартылай финалда Мэроджи Суфиджонов тәжік жігітін жеңген болады. Міне енді ақтық мәре финал. Бар назарымыз рингте. Жапон елінің өкілі Сэя Накаяма өте қауіпті қарсылас. Негізінде өте сондай жылдам, қолдарда ұзын, шапшаң қимылдайды. Дегенмен Бексұлтан оның бір осал тұсын табады деуге сенеміз енді. Бүгіндікке бұл жастар арасындағы бәсекеде 25 жекпе-жек жоспарланған. Күндізгі бөлімде 12-сі өтті. Жалпы неге? Өйткені қыздар арасында 12 салмақ қана, ал жігіттерде 13 салмақ. Енді Сэя Накаяманың қазір соққылары тиіп жатыр Боранбек Бексұлтанға. Бексұлтан оның қасына бір жете алмай жатыр. Қол ұзын, неке шапшаң, 1-2 ұрады, қашады, соғады, ұстатар емес Сэя Накаяма. Ал Бексұлтанға енді жақын қашықтықтағы бір бокс керек болып тұр. Ол үшін қазір іші бауырына еніп барып жақындаса болады. Мінекей Бексұлтан да соққымен жауап қатты. Біздің жігітте жылдамдық десе қоса біледі. Дегенмен қиындау, енді бұл раундта алдық деп айту қиындау. Сондықтан әліптің артын бағамыз. Небәрі мінекей 1,5 минут уақыт. Осы раундтың бел ортасына енді келіп жеттік. Бір-біріне лайық екені даусыз. Жалпы финал болғаннан кейін осалдарға жол жоқ. Уақытынан бұрын, мерзімнен бұрын жекпе-жектердің аяқталуы енді бүгін болмайтын да шығар. Бірінші, екінші айналымда орын алды ондайлар жартылай финалда болып жатты. Финалда қарсыластардың терезесі тең, бір-біріне лайық. Бірі басымырақ болса сәл ғана болуы мүмкін. Үлкен-үлкен бір айырма бола қоймас. Бір минут уақыт. Бір күресіп алды екеуі. Үндістандық рефери рингте мінекей екеуіне ескертуден жасады. Көреспейміз, ұстаспаймыз, басты төмен түсірмейміз дейді Сэя Накаямаға.
Müne karanızdır kanda ya öte jıldam lezde. Ayaqtarının özü jaqsı ozgaladı. Jene alğa qarı attağanda kadımdı jartıq adam bir adam attap barıp soqqı jasaydı bar denesimen. Bir qırmen turıp alıp neke oñ qolmen soqqıların jepterin tigizip jatır. İşten de osılay soqqı jasauğa tırısuda Sayın Akayama. Al bizdiñ jigit Boranbek Beksultan müne. Осындай сәттерді аңдып жүр Бексултан, осындай сәттер керек, яғни жақындап барып соққы жасаған отымды болады Бексултанға айтпесе, алыстан тигізу қиындау болып тұр, жылдам. Жапон боксын ұстау қиындау болып тұр ондай кезде. Тамаша, жақсы, міне, әдемі, осылай, осылай. Жалғастыру керек, енді бірінші раунд тәмамдалды біз, әрине, ұпай сандарын. Асыға күтеміз. Негізгі сәттерінен бір көрініс мінекей. Ал енді мәліметтер бойынша Сэя Накаяма бір ауыздан жеңген екен бұл раундта 9-да 10 деп бағалады. Әрине өкінішті, өкінішті. Бірінші раундты толыққанды беріп қойғанымыз сәл жағдайды қиындатып тұр десе де әлі бәрі мүмкін, әлі толыққанды 6 минут жекпе-жек, толыққанды 2 раунд. Боранбек Бексултан енді қазір ашуланып бір ызаланып дұрыс мағынасында дұрыс бағытты әрине. Қазір өзін қамшылап алға қарай ұмтылу керек. Бапкерлер де айтады ғой енді. Батырып айтады, тегізіп айтады, қамшылап айтады. Дегенмен енді жапондықта осал емес болып тұр. Шыны керек көріп отырмыз. Өте мықты боксшылардың бірі Сэя Накаяма. Бүгіндікке шыққан алғашқы жапон боксшысы енді күндізгі бөлімде мүлде жапон боксшысы болмады. Өз күндізгі бөлімде бір қызығы сіздерге ақпаратты айтайық. Үш-ақ елдің боксшылары жұдырықтасты. Қазақстан, Өзбекстан және Үндістан. 12 жұп жекпе-жек, 12 салмақта үш-ақ елдің өкілдері. Яғни бұл қыздар арасындағы бәсеке ғой. Сол қыздар арасындағы бәсекеде біз айтайық жаңағы әңгімені тарқатып. 5 боксшымыз, 5 қызымыз финалға шықты. Және барлығында жеңіске жетті. Элеонор Тұрғанова 50 келіде чемпион болды. Таймерис Мырзақұл Үзік Джамал Юнусованы өзбек қызын 0-5 есебімен жеңіп чемпион болды. Олжан Сәрсенбек 2 дүркін Азия чемпионы болды. Өткені 2022-де Йорданияда өткен Азия чемпионатында да Олжан жеңіс тұғырынан көрінген. Үндістандық Прияны жеңді. 60 келіде әйгерім Қабдолда Никита Чантты жеңді. Және Әсем Таңатар Айжамал Әділбекованы жеңген болатын. Осылайша біздің қыздар жарады. Әсем Таңатар, Сәрсенбек Олжан, Элеонор Тұрғанова және аса ауыр салмақтардың бірінде шыққан 75 келіде шаршалаңға шыққан Нәлібай Шұғыла да чемпион болды. Ал әзірге енді жігіттерден айтар болсақ, Боранбек Бексұлтанның қарсыласы мықтырақ болып тұр. Біздің жігітке аса бір қатты көп мүмкіндік беретін емес. Соң секундтар бұл раундтағы. Және аяқталды уақыт. Иә, тағы да нақтылап айта кетейік. Яғни 5 қыз бүгін шыққан. Элеонор Тұрғанова 50 келіде
Сәрсенбек Ұлжан 57 келіде, Таңатар Әсем 63 келіде, Сейдеш Бақыт 66 келіде, және Нәлібай Шоғыла 75 келді. Осы қыздар міне чемпион болды. Жалпы Үндістаннан 10 боксшы, Өзбекстаннан 9 боксшы, Қазақстаннан 5 боксшы өткен енді қыздар арасында бүгінгі финалдық бәсекелерге, бірақ та жүлдеге келгенде біздің қыздар 100% нәтиже көрсетті. 5 боксшымыздың бары да 5 алтын алды. Одан кейін Үндістан 4 алтынмен қорытындылады. Және Өзбекстан қыздары 3 алтын алған. Соңғы раунд Боранбек Бексұлтан өкініштісі екінші раундта да бір ауыздан тағы да жеңіліп қалды. 9-10 деп бағалады Сэй Накаяманың басымдығын. Дұрыс көріп отыр төрешілер қауымы. Сондықтан енді қазір төрешілердің қағаздарында, карточкаларында деп айтайық, 20-18-ден Сэй Накаяманың пайдасына. Қазір үшінші раундты біз алған күннің өзінде өте қиын. Бәрібір жетпей қалайын деп тұр. Ал Жапон елінің өкілдерінен тағы да Райто Катаока бар 51 келіде. Келесі жекпе-жекте Қасым Амбас есімді Ирак боксшысымен финалда жұдырықтасады. Және осымен жапондық боксшылар болды. Екі үміткері бар, екі сені отырған серкелері Сэй Накаяма, бірақ шын менде өте тамаша жұдырықтасып жүр. Алғашқы кездесулерінен бастап қарсыласын жарқын жеңіспен жеңіп жүрді. Бексұлтан Боранбек. Бексұлтан. Барын салады енді. Намысты жігіт қой, барын салады, оңайлықпен беріп қоймайды. Тым болмаса осы бір раунд алуға тырысады. Күшін салады, 55 секунд уақыт бар. Секунд. Сэй Накаяма ұстатар емес, мінекей бір орында тұрмайды, арлы-берлі қозғалыста үнемі. Бексұлтан, жарайсың, жақсы бір екі соққысы тиді енді. Міне осылай қазір шаршады жапон боксшысы, көп қимылдап жүріп шаршады, бірақ уақыт азайып қалды ғой. Уақыт бітті осымен, уақыт бітті, жекпе-жек бітті. Бұл раунд таяқталды, кездесу тәмамдалды. Енді әрине қиын, біліп те отырмыз, болжап та отырмыз. Жеңіске жеткен Сэй Накаяма Жапон елінің өкілі. Себебі алғашқы екі раундта 9-10-нан еншіледі. 9-10-9-10 бір ауыздан барлығы да 5 төрешіде солай мақұлдаған. Үшінші раундтың ұпай сандары әзірге белгісіз, қазір енді шешіммен бірге ол да белгілі болмақ. Боранбек Бексұлтан. Сэй Накаяма, мінекей жапондық боксшы жеңіске жетті, лайықты жеңіске жетті деп мойындайық.